44 жыл ғұмыр кешкен бүгінгі кейіпкеріміздің маңдайына қазақ өнерінің шамшырағы болған әулеттің ұрпағы болу жазылған. Жұмат Шанин, оның жары Жанбике Шанина, ұлдары Рауфбек Шанин. Жұмат Шанинның інісі Әкш, оның жары Мәкш Шанина. Ұлттық өнердің шаңырағын көтеріп, таңшолпандай жарқыраған бұл әулет исі қазаққа театр деген ұғымды сыйлаумен қатар Қасым Хандай сахна мен кино әлемінің жүрегін аманат етті. Санаулар санатынан болған Қасым Хан Шанин сол үшін де қайсар болды. Өзге ұлттың өнер тарландарымен иық тіре салатындай білімді болды. Көптерінің ішінде лапылдап жанған жалын болды. Сол киесінің арқасында ол өнер құдіретінің шыңына шықты. Өлшеулі ғана өмірде көрерменіне Шоқандай шоқтығы биік кейіпкер сыйлап, режиссура саласының да тұғырын биіктетті. Қасым ханның бір ғажабы от болып жанып отыратын. От еді ғой, от, от, жалын. Сонысын түніменен ұйықтамайтын еді. Түнде дейтін сағат 1-2-лерде үйлерімізге келіп, әй, сапаршы, әй, Мәжит пәлен шық шық. Ұйықтап үлгересіңдер. Деп далаға шық, қолында несі бар, баяны бар, жарты. Түрі паркке барып, әлей көшеде жаңаға ән айтып, яғылып, қараңыз енді. Жалын болып кетті, жалын болып өтіп кетті жартық. Бірёш деп сөйтеді. Не беру деп жаңағы Станиславы айтқан секілді. Бұл кісі оғысының өзінің жесті. Покажи, дай, дай деп сөйтетін нәрсесі бар еді. Көзі бар шықпы деп. Дай. Домбырасын қолынан тастамайтын еді. Әсіресе енді есімде қалған Баянауыл әні. Сол Баянауылды өзін туған жерінде өзі сондай шабытпен беріліп айтқанды. Бір ғана ролі Шоқан Уәлихановы енді қалай айтсаңыздар, қанша бір диссертацияға азық болатындай құшымыз. 1955 жыл, Шымкент қаласы. Облыс драма театрының залында ине шаншыр жер жоқ. Бұл күні Шоқан Уәлиханов қойылымының тұсаукесері. Көрермендер залында пьеса авторы Сәбит Мұхановтың өзі отыр. Шоқан рөлінде ұшқыр ойлы артист Қасымхан Шанин. Бұл ұлттық өнер тарихында Шоқан образының тұңғыш сахналану еді. Қасымхан Шанинді біз алғаш рет Шоқанның бейнесін сомғаған тұлға ретінде білеміз. Театрға қойылған кезде сол спектакль оның жаңа драманы жазған Сәбит Мұхановтың өзі келіп қатысқан. Сөйтіп үлкен бағаға ие болды. Қасымхан от жалын болатын, өте өткір, қайсар мінезді, шаппермер рөлдерге мықты болатын. Шоқан бейнесі оның ең алғашқы, ең мықты рөлдерінің бірі болды. Қойылымды көріп отырып, тірі Шоқанды көргендей әсер алғаным бар. Шоқан бабамыз осындай-ақ болған шығар деп тебіренгенмін. Сахнадағы тірі Шоқанымыз отты актер Қасымхан Шанин еңбегінің жемісі екен. Бұл сын сардары болған Әжірбек Сығайдың ұлы актердің қарым қабілетіне берген бағасы еді. 1968 жылы театр сахнасында Шоқан Уәлиханов қойылымы қайта сахналанады. Режиссер Қасымхан Шанин қойған бұл қойылымның ерекшелігі қазақ-орыс труппасының бірлесі ойнау еді. Қазақтар жүрген жерде қазақша сөйлейді, қазақ пен орыс Шоқан Уәлихановтың үлкен аудиенцияға барған кезінде орысша сөйлейді. Енді бір керемет нәрсе болды. Әкем менде бас рөлде еді. Ол осы тамаша кісінің адамның бейнесін өте өзі де жақсы көретін еді. Мен де сол спектакльге қатысқаным бар әкеммен. Санкт-Петербургтағы балда сахнада әкеммен бірге билегенім бар еді. Сөйтіп мен де шынын айтсақ Наташа Ростованың күйін кештім. Сахна саңлағының болмысындағы тапқырлық, сезімталдық, сұлулыққа құштарлық сынды қасиеттер саф алтындай мөлдір өнердің әр алуан қырларын аша түседі. Еліміздің көз тойдырар жер суымен ерекшеленетін Баянауыл өңірінде дүние есігін ашып, өнер үшін елегізіп толғанған ұлағатты отбасында ер жеткен Қасымхан Шанинның
терең біліммен сусындаған шабыт ұрпақ болуы табиғат заңдылығы секілдеді. Наурызбаева Зубекен апай, әкемізбен сол 6-7 кластарда, 8 кластарда мектепте бірге болыпты. Енді сабақта отырғанда тынышсыз еді дейді. Өте тынышсыз, жыбырлап, жан-жағына қарап, сөйтіп отыратын еді дейді. Бірақ сабақ сұрағанда жауапты нақты беретін. Зубекен апайдың айтуы бойынша, біз қоңырау соққанда үзіліске далаға шықпайтын едік дейді. Себебі қалай қоңырау соғылды, әкеміз деген сарт етіп партының үстіне шығып алады да, екі қолын екі жаққа қанаттын жайғандай әнді бастайды дейді. Бір әннен кейін екінші ән. Өлеңді айтып тұрғанда біз бүкіл класс тыңдап отырамыз, әшін дайын концерт. Көрші кластың қыздары бәрі сығалып, есіктерін бәрі қарап тұрады. Қасым Қан әңгімесін айтып өрді. Қасым Қан, Сейіт Досмағанбетов, Фатима Айнақұлова деген сол әуезіп театрлардың әртістерінің балалары бұлар. Жұмат Шанин сахнада репетиция жасып жатқанда бұлар ана көрермендер отыратын орындық бар, сол басына тығылып ойнап жүреді. Яғни бұл кішкентайынан театрдың рухынан сіңген адам. Актерлік, режиссерлік білімін Ленинград, Ташкент қалаларындағы оқу орындарында ұштаған жігіт Қасымхан 1938 жылдан бастап дарыны мен кәсіби білімін Шымкент облыстық драма театрының сол жылдардағы көрерменіне сарқып беруден аянбайды. Оның білмейтіні жоқ еді. Ол орыстың классиктерін, батыстың классиктерін, дүниежүзінің классиктерін бәрін кәдімге жаттаса болады. Ол кісі дейді, оның айтатын еді, Сапар, оқымасаң еш нәрсе болмайды. Төлегеннің ариясын айтқан уақытта Төлеген болады. Бегежанды айтқан уақытта Бегежан болады, жарықтық дейді. Жібекті айтқан уақытта оның ішкі дүниесінің барлығын дейді. Біздің үйдің жұлдыздары дейтін спектакль. Мен кішкентаймын, соғыс туралы. Сол театрдың ар жағында, жоғары жақтан біз қарап отырмыз. Мен сол спектакльді постоянно көруші едім. Неге десеңіз, сонда папамыз бір режиссерлық тапқырығымен самолетті шығарған. Самолетті болғанда ар жағынан немістің самолеттері былай аспаған ұшады ғой. Сонда зал көргеннен кейін душ абалақ бәрі немене, оны қарамастан неміс самолеті ма, қандай самолеті білмеймін, айту самолеті көрген сайын сол спектакль просто соншама әсер еткені бір моментте жартылай танк шығады. Кәдімге танк жартылай. Енді төмен кішкене светі затемненный болғаннан кейін зал деген вообще тіпті просто жатты. Жаяу мұсаның өмірі жұрт білмейтін әндерін тауып алып қосты әкеп жұрт білмейтін. Біз білетін екі шығарымыз бар. Сөйтсек Жаяу мұсаның әні көбекін ғой, соны әкеп жинап музыкалық спектакль етіп шығарды Жаяу мұсаны. Ал енді халықтың қабылдауы деген оны. Енді әрине құр сөзден гөрі ән күйі бар спектакль жақсы қабылданады. Ойпырым, ой көпке деген аншылық болды. Жаяу мұса. Театрымыз дүрілдеп тұрған кезде 58 жылы театр көктемінің Алматыға барып, академ театр менен осы ұстасып тұрған кезде театрдың бірін-бір жібермей. Шымкент театрына Мейірхольдтың шәкірттері келіп осы театрға орналасқан ғой. Бүкейбі, кім, жаңағы Өмірзақова, Алматының академ театрының барлығы самодеятельностьтен құралған. Самородный сары алтын дегендей, абай айтпақшы. Ал бұлардың барлығы школ көріп бүгін, подготовленный, кәдімгі рельске салынған, бәрі сондай. Сол енді ұлы кісілер Гинзбург сияқты үлкен профессорлар сабақ берді. Сонда жап-жас студент Қасымхан Шанин пікір таластырып қалады. Жоқ, Қасымға былай ғой дейді. Жоқ, кешіріңіз, былай ғой дейді. Сөйтіп жағдай пікір таластырып қалады. Енді Қасымхан жағдай түнімен Ташкентте жай жүрмейді.
клубтарда, басқаларда кездесу бар, бигештер бар, басқаның барлығында аккордеоннан басқасымен өнер көрсетіп, қазақы бар, орысы бар, өзбек бәрімен араласып өтіп кетеді. Сонда бір күн түн жарында келіп, сол институттың ауласында тұратын Гинзбургтың ұйықтап жатқанда терезесін қағады ғой. Эф, Абрамович, и все-таки я прав. Дейді ғой, білдіңіз бе, бұл не деген әдемі, білдіңіз бе, еркелік. Еркелігі ана кісілер көтеретін, шында мықтылығы қояды. Тумысынан біткен ұшқырлық пен ұйымдастырушылық қабілет, кәсібилік пен білімдарлық Қасымхан Шанинді оңтүстік Қазақстан облысының Жетісай қаласында ашылған драматеатрдың директоры және бас режиссері қызметіне әкеледі. Жетісайдың театрын құрған сол кісі Народный театрдан сол неге профессионалдық дәрежесіне көтеріп официально ресми түрде сонда ашылуына екі спектакль дайындаған. Жалбыр мен Қызжібекті. Сол Жалбыр мен Қызжібек сол тура осы екі спектакль 36-шы жылы Қазақстан декадасында Москвада болғанда тура осы спектакльмен ашылған ғой Қазақ декадасы. Сонда әкеміз тура сол етіп жасап Жалбырынбен ашпақшы болды. Сонда енді музыканттар айтады ғой, абсолютті музыкальный слух дейтін нәрсе бар, ол белгілі нәрсе, әкемізді музыкальный слух болған абсолютті. Ол пианино ойнап, фортепиано ойнап, домбыра, аккордеон. Бірақ абсолютті музыкальный память дейтін бір нәрсе бар тағы да. Соған таңғалатын едік дейді. Сонда біз олар Шымкенттен жетіспейтін бір партитурасы керек еді. Соны күткен. Сол кезде Жетісайда ол музыкальный театр болды ғой. Музыкальный театр болғаннан кейін оған оркестр керек. Ол оркестр бір 30 шақты бір музыканттар ғой, бір үлкен серьезный классический инструментпенен. Сонда ана партитура жетіспей, енді не істейміз біне, енді голосовой партиясын әкеміз бәрін айтып берді, бірақ аспаптардың бір партитурасын әлі жоқ. Сонда әкеміз айтып отыр, осына осылай, бұлай, бұлай деп музыканттар әкеме қарып сенбей, қасеке, енді сіз қалай, енді понятно, анау Жалбырдың несінің партитурасын айтып отырсыз, ал музыка аспаптардың партитурасын қалай айтып отырсыз? Ол қате болу керек, жоқ қате емес дейді. Жоқ қате деп екеуі бас оркестрмен әкеміз бәстесіп әйтеуір партитурасы келді. Енді мен білмеймін неменеге бәстескенін, мен білмеймін, әйтеуір музыканттардың бәрі жиналып сол салыстырмай ма. Сонда маған айтады, сіздің әкеңіз тек қана екі ақ нотаға қателесіп дейді ғой. Сонда қараңызшы қандай музыкальный память. Мәкіш дейді оның мамасы, шешесі дейді оның, театрысы еді, театрының анасы еді жартысын. Оқысын бір ауыз сөз, барлық үлкен кісілер, әйелдер, еркектер бір ауыз сөзін жерге тастамайтын еді. Мен қозы көрпеште қозын ойнадым. Әкесі Әкіш Жанин Қарабайды ойнайды. Енді өте бір виразительный актерет шал, қағылез шал, өзі қоңы сүлей семірмейтін, осы арқына. Сонда ата деп қозының бір келетін жері бар ғой, енді ата деп Қарабайға. Сол кезде жалт қарап жаңағы маған. Бұрын ондай жасамайтын. Әр жол ойнағанда әр түрлі жасайды да, жаңағы қимылды, сөзді, сценаларды қолды. Қатты қарап жіберіп еді. Сөзімді шатастым. Сөзімді шатасып, ал ойыма түсті іште. Сол кісінің қатты қарағанын сол көкейді қалып қойды. Бүкіл спектакльді көтеріп тұрған спектакльдің сол арқауы жаңағы шалдың қарауы болды. Сөзімді ойланып барып ойыма түсіп, сөйтіп барып айттым. Николай Аполлинарович, сізге разы. Сайлауға қамданыңыз. Сіздің ата жауыңыз сәлмен қамсыз отырған жоқ.
Серіктері Досымбай Алтайбилер Кадетскийге жағынып, қаңыларды мұзыға отырғызыпты. Үйткен тірліктері құрсын. Бір күні жұмыстан өте қатты шаршап келді. Шаршап келді де, түннің жарымында бәрі ұйықтап жатыр. Мен есікті аштым да, тамағым беріп, жатқысы келмеді ме, қызым келгіші мен қасыма деп сөйтті. Екеміз отырып, шайшып отырмыз. Мен мектепке ертең баруым керек, көзім деген жұмылып сөйтіп, қайта-қайта сөйтіп отырым, папам деген бірдемеге ренжіп келген сияқты. Сонда біраз әңгіме айтты маған. Біраз әңгіме айтты. Мен соны бәрін тыңдап отырып, өзім дұрысып отырмын. Сен неге ұйқың сақ, ішімнен өзім айтып отырмын, неге ұйқың кеп тұрсын? Тыңдашы, ертең осының барлығы сенің есіңде қалу керек деп. Енді көп отырдық. Әрине, ең бірінші Жұмат атамыз туралы біраз әңгімелерін айтты. Біраз әңгімелерін айтты. Қазақ театрының атасы Жұмат Шаниннің кіндік қаны тамған жер, табиғаты әсем Атырап Баянауылы өңірі. Ол 1892 жылы еді. Қырбаласы бояуы қанық табиғаттың сұлулығын бойына жинап өседі. Қоянды жәрменкесінен қызықтайтын ән, би, күй мен палуан өнері ержете бастаған дала перзентінің болашақтағы қайнар көзі болады. Табиғи талант иесі актерлік өнермен сахараға бейтаныс режиссерлік өнердің де көшін бастайды. Ал оның жары қазаққа талай ұлылар сыйлаған Қарқаралы өңірінің тумасы Жанбике Шанина да Қазақ драма театрының алғашқы қарлығаштарының бірет. Жұмат Шанинның қызметі ең алғаш 1920 жылы Семей қаласында Ес аймақ труппасын құрып, соның көркемдік жағын басқарумен басталады. Мұхтар Әуезовпен танысқан, барлығы бірге жұмыс жасаған. Бұл кісі Омбы қаласында оқыған кезде оған дейін де бірлік ұйымының мүшелерімен тығыз байланыста, қарым-қатынаста болған. 1925-26 жылдары бүкіл одақтық кеңес одағы бойынша Костсиндикат мекемесінің Семей губерниясы бойынша басшы қызметтерін атқарған. Бұл қызметте 1925 жылдан 20 наурызынан 26 жылдың қазан айына дейін қызмет атқарады. Сол кезде бұл кісіні өнерде өзіндік қолтаңбасы бар әйгілі қазақ қоғамдағы тұлғалардың бірі екенін бәрі қазақ қайраткерлері білген. Сол кезде қазақтың астанасы Орынбордан 25 жылы Ақмешіт қаласына ауысып келіп, оның аты Қызылорда болып өзгертіліп отқан. Сол кезде Смағұл Садуақасов осы Қазақ өлкелік партия комитетінің мүшесі, оның бюро мүшесі болып қызмет атқарған кезде тікелей сол кісінің бастамасымен 25 жылы Қызылордада қазақтың драмалық театры ұйымдастырылған. Міне осы драмалық театрды басқаруға Жұмат Шанин 26 жылы шақырылады. Жұмат Шанин 1926 жылы қазан айында Ақмешіт қаласына, Қызылорда қаласына келіп, осында театрға жетекшілік жасаған. Қазақ театрының алғаш құрылып, оның қаз-қаз басып, оның театр дәрежесіне көтерілуіне үлкен еңбек сіңірген. Ол театрға қажетті қазақтың ұлттық киім-кешектерін, бүкіл жаңағы неше түрлі тұрмыс салтта қолданылатын ыдыс-аяқ, тағы да шаңырақ, киіз үй деген сияқты ат әбзелдері, бүкіл спектакль қоюға керек нәрселердің бәрін жинауға ерекше атсалысқан кісі болды. Кәсіби қазақ театрының 1926-27 жылғы маусымы Арқалық батыр қойылымымен ашылады. 10 перделі, 2 сериялы пьеса алғашқы таланттар шоғырланған туындеді. Қойылым режиссері, домбыра, скрипка аспаптарында арқалана ойнайтын музыкант, қазақ өнерін жаңа биікке көтерген алғашқы ұлылардың ұстазы, тұңғыш режиссер, актер, драматург Жұмат Шанин еді. Жұмат атамыз өзінде кезінде осы Алматыда музыкалық драма театрында істегенде Арқалық батырды қойғанда сахнада ойнап жүрген Жұматтың інісі Әкіш, Жұматтың жолдасы Жанбике, Әкіштің інісінің жолдасы Мәкіш дейтін заслуженный артист көбәрішім кетті тұрған ойда ойнап жүр. Оркестрде ойнап отырған Раупек скрипач. Сонан кейін аты шығыпты, кәдімге ат, жылқы, кәдімге ат шығарып, и бір төбет шығыпты. Сонда
Қанабек Байсейіттің естегенде осы Шаниндердің итіне дейін әртіс болды ғой деймін. Раупбек Шанин, Реми Шанин деген атқа ие болған, қазақтың алғашқы скрипкашыларының бірі болған. Бірақ өкінішке орай бұл үлкен ұлдары ертерек құрт ауруына ұшырап, содан қайтыс болып кетеді. Жұмат Шанин Жалбыр спектакльдің, Қыз Жібек спектакльдерін алғаш рет қойған кісі. Бірақ өкінішке орай осы уақытқа дейін Қыз Жібек спектаклін алғаш қойған Евгений Брусиловский ретінде айтылып жүрді. Бірақ ең бірінші оны сахнаға шығарған Жұмат Шанин болатын. 1927 жылы қысқа қарай бізді Мәскеуге концертке шақырды. Жұмат бастаған бұл топта Әміре, Иса, Қалыбек, Серке, Құрманбек, Қали, Ғаббас, Жанбике, Далила және мен бармын. Жолда Жанбике мен Жұматтың емшектегі 6 айлық баласы науқастанып, Москваға жетпей шетінеп кетті. Жұмекенге бұл қаза қатты батты, бірақ сыр білдірген жоқ. Елубай Өмірзақовтың естеліктерінен. Бұл кісілер балаларын шетінеп кеткенін, бүкіл көтеріңкі көңілмен кетіп бара жатқан қазақ делегациясын көңілгейін бұзбас үшін айтпай іштерінен жылап, екеуі бір-бірін құшақтап, кішкентай құндақталу сәбиді қолдарына алып алып, тербетіп, жаңағы тір сияқты кейіп танытып, Мәскеуге дейін барған екен. Білдірмей қайтыс болып кеткен кішкентай баланы ұстап, екі күн жүрді ғой. Екі күн. Мен сонымен, мен әлі күнде басыма сыймайды. Москваға келді. Сонда Елубай ағамыз, Елубай атамыз енді сол кішкентай баланы алып алып, татар бейітіне барып, сонда не қылмас, атамыз Жұмат паспресіға барып, сонда учаскемен барып, әрімен сол кездескен. Өнерді сүйіп, театр сүйіп, сонан кейін жауапкершілік деген, қасымызда қаншама әртістер келе жатыр, Қазақстанның мәдениетін көрсетеміз деп. Дәл осы жолғы Мәскеудегі сапарда Әміре Қашаубаев Парижге жолдама алып, әлемге қазақты танытқан еді. Ұлтының мүддесін жеке басының қайғысынан жоғары қоя білген қазақтың асыл перзенті Жұмат Шанин, еліміздің қазақ, орыс театрларымен қатар қырғыз театрының да ашылуына ықпал еткен қоғам қайраткері. Это знаковое имя в театральном искусстве Казахстана. Шанина оставили большой след. Начиная с Жумата Шанина, которому мы еще и обязаны началом организации нашего театра. Дело в том, что именно Шанину было поручено найти для алма-атинского, еще не существующего русского театра, найти труппу, найти режиссера, заинтересовать их и привести сюда. Он нашел такую труппу тогда в городе, который тогда назывался Бишкек. В Бишкеке он нашел русскую труппу под руководством Юрия Людвиговича Рудковского. Это режиссер варшавской школы, польской школы. И он уговорил эту труппу, заинтересовал ее и перевез сюда, в Казахстан. Переехали в Алма-Ату, они уже в 1934 году с легкой руки Жумата Шанина в Алма-Ате начал действовать русский театр. Тогда еще без имени, без ничего. Первый русский театр в Алма-Ате профессиональный. И насколько я знаю, он продолжал следить, продолжал как бы издали опекать этот театр и следить за его развитием. Совнаркомның қаулысы бар. Сол қаул орталық архивінен мен алдым. Сол қаулда бірінші халық артисі деген Жұмат атамыздың сол атап кеткені. Сонда 13-ші январь күні, 13-ші қаңтар 31-ші жылы, 1931 жылы қаулы шықты. Театрдың 5 жылдығына. Сонда номер 1-ші Жұмат Шанин, 2-ші Елубай Өмірзақ. 1936 жылы өнер майталмандары Мәскеудегі қазақ өнерінің 10 күндігінен көтеріңкі еңсемен оралады.
көп қыранның ішінде Жұмат Шанин де бар еді. Соның артынан қара жамылған 1937-38 жылдар келеді. Қазақ арыстары зұлымдықтың құрбаны болған қаралы күндер. Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Санжар Асфандияров, Жұмат Шанин. Москвадан атамыз, Жұмат атамыз декададан келеді. Сол кезде әкіш атамыз, Жұматтың інісі, осы қазіргі Мұхтар Әуезов театрында жұмыс істейді. Қайтып келеді де, енді тұтқынға түседі. Түрмеге жауып тастайды. Халық жауы болғаннан кейін бір распоряжение шығыпты. 24 сағаттың ішінде Шаниндер Алматыдан кетсін деп, босатсын деп, сонда бір распоряжение. Сонда 24 сағаттың ішінде, ол 26 февраль ақпан айында 24 сағаттың ішінде қайда барамыз. Деген сияқты сонда інісі Әкіш, Мәкіш, Жәнбеке, Раупек осында ауырып жатыр туберкулезбен. Сонда просто Шымкентке бармай ма? Жай Шымкентке просто тіпті жылы жер, Шымкентте ешкіміз жоқ. Әкіш атамызға біреу белгі беріпті қазір Жұмат ағаңызды бір түрмеден екінші түрмеге ауыстырады деп. Сөйткенде міне барлығы жиналып тосқандар, міне өздерді қашайын деп тұр. Бірақ соңғы рет атам ағасын көрейін деп Әкіш атам бүкіл семьясын. Әкемізде бар онда Қасымхан, Раупек деген баласы бар. Бәрігі сол қай түрмеде жатқанын біледі ғой енді, соның маңайына барып бәрі тұрады. Сонда бір машинадан екінші машинаға отырғызып бара жатқанда Жұмат атамыз байқап қалады, ана жақта бір топ адамды. Өзің тұсқандары көріп қалады да, кісен деген қолымен бетіп. Құштасады. Осы уақытқа дейін Шанин, Қасымхан, Әкішұлы деп барлық жерлерде жазылып жүр. Жалпы Жұмат Шанинның Жұмат, содан кейін барып, жаңағы Әкіш деген інісі болған, Атығай деген ағайындылар. Осы үш ағайынды, сонда осы Әкіш атамыз Жұмат Шанинның баласы Қасымханды алып, ол Шымкент қаласына кетіп қалады. Репрессияның құрбандарының бірі болып Жұмат Шанин де кетеді. 37 жылдың күзінде ұсталады. Содан бұл кісі 1938 жылы 26 ақпанда атылған. Сол Сәкен Сейфуллиндер атылған кезде, сол кезде атылған кісі. Әйелдері ал жерге кетті, Ақмоладағы жаңа халық жауларының әйелдерінің түрмесіне. А балалары мынау қазіргі аралдың ортасында барса келмес деген қорқ. Қазір кейін ол жерде химиялық эксперименттер, қаруларды сынағаннан кейін ол жерде қазір ешкім болмайды. Ал ол қаруларды сынайтын полигонға дейін ол жерде халық жауларының балаларының түрмесі болған. Сол жерге тоғытылған болатын. Міне сол неден сақтап қалу үшін тез арада Қасымханды жаңа Әкіш, ол кісінің әйелінің аты Мәкіш, екеуі алып Шымкентке қашып кеткен. Сонда Қасымханды өздерінің атына жаздырып алған. Одан кейінгі кезде де Қасымхан Шанинді осы Жұматтың баласы деп білетіндер де, соны жорамалдайтындар да, тіпті осындай қазақ өнеріндегі ерекше орны бар, ерекше тұлғасы бар қайраткер Жұматтың ұрпағы осында тұяғы деп соған сенгісі келетіндердің өзі де оны былай іштей айтып бір-біріне айтқаны болмаса зияны тиіп кетер деп Жұмат Шанин ақталғанға дейін оны баласы екенін еш жерде айтылмаған ғой. Қазақтың санасында үрей қатты болды ғой. Аты шыққанның бәрін ОГПУ, кейінгі үштіктер, КГБ қырып отырды. Сондықтан бұл жерде тірі қалып жаңа ұрпақ жалғастыру деген мәселе бірінші орында тұрса керек. Мен театрға барғанда үлкен қапан ағамыз тірігезінде ол маған менің қолымнан ұстап, әй балам сен білесің бе, сенің әкең кімнің баласы? Мен айттым, паспорт бойынша Қасымхан Әкіш.
Жұматтың баласы деді. Ойбай, қапеке деп мене қылсам, ол белгіл нәрсе, басқалар деді отыр қасым, Ақыштың баласы деп. Сонда маған деді, ай балам, сен, мен білем бі, сен білесің бі деді. Сонда арқалық спектаклінде ойнаған сол қапан ағамыз қойды. Кезінде, 20 жылдары. Апамыз, Жәнбеке апамыз, Ақмолада, Алжырға сол жерге жіберді. Апамыз сол 52 жылы Алжырдан бірақ шықты. Шыққаннан кейін сіңлінің қолысына барып, Қарағандыда бір жылдай тұрып, қайтыс болып кетті. 52 жылы апамыз, Жәнбеке апамыз телеграмманы Шымкентке жібермейін ме? Жалғызымды көрейін деп едім деп. Сонда сол телеграмма жетпей қалды ма, айтып мен білмеймін. Папам көрмей кетті сол телеграмманы. Бірақ 63 жылы біз елге барғанда Баянауылға сол Мәрзе апамыздың сол Жәнбекенің сіңлісі. Соны үйіне барғанда алдымыздан жылап шықты ғой. Ай, қасекен, қасекен, неге келмедің, телеграмманы жібердік қой деп, жоқтаумен не қылды ғой. Саясаттың құрбаны болған Шаниндер әулетінің тірі қалған ұрпағы Алматыдан Шымкентке жер аударылады. Тағдыр қыспағы мен ызғарын жан тәнімен сезінсе де, өнер деп соққан қайран жүректі тұншықтыру мүмкін бе? Киелі оңтүстікте бұл ұрпақтың жаңа өмірі, шығармашылыққа толы кезеңі басталады. Бұл қала асылдың сынығы Қасымханға өмірлік жар сыйлаған. Асқақ сезім мен күреңді сәттеріне де куә болған құтты мекен еді. Анамыз ұстаз болған еді. Ол Шымкентте үлкен бір 12-ші қалалық интернаты сонда көп жылдар істеген еді. Мамамыз кішкене қатал болатын еді. Ал семейде сонда кісі біреу болу керек қой. Әкем, біз қуана әкемізді күтетін едік. Командировка болсын, гастрольден болсын, қай жақтан келсе де осы мойнына асылып, оның әңгімелерін естігіміз келіп. Отыра қалып, асық ойнайтын біз. Біздің осы төрт баланың балалық шағы өте бақытты болды деп ойлаймын. Менің бар болғаны екі ақ көзім бар. Өнерде Шәкеннің шәкірт атанған Қасымхан аға мен ұлы режиссердің қарым-қатынасы, аяулы ағаларымыздың әзіл қалжыңға толы, қазақ даласындай дархан болмыстарының үндесу еді. Әлесесің, қазір көреміз. Әй, жігіттер, қамсандар атын, әлес жігіттер бұрындар. Әкеміз қайтыс болғанда 40-ына келді. Әмина Өмірзақова бар, өзі. Қазы есімде жоқ тағы үш адам болып келді, көңіл айтып, сонда айтқан сөздері Шәкен ағаның. Мені қазір мен Транссибирский экспресс пен «Конец атаманы» деген киноны бітіріп жатырмын, қойып жатырмын. Сендердің әкелеріңнің аты сол кинода міндетті түрде болады. Өзі түрі жүргенде өзі ойнайтын еді деп. Сол киноларда ойнайтын еді міндетті түрде деп сөйтіп айтқаны бар. Сол кейіпкерінің аты сол Қасымхан Чедияров. Господин Чедияров, если я не ошибаюсь. Қасымхан Чедияров. Генерал известен о моем приходе? Да-да. Бір күні Нұрғиса Тілендиев ағамыз бізде қонақта болды. Біраз театрдың да адамдары болды. Өлең, ән, домбыра, аккордеон, бәрі. Өлең шырқап жатыр бәрлігі әртістер. Енді тарайтын уақытта папам, мен Нұрғисаны шарф салам деп, біздің анамызға айтты. Сол шарф салғаннан бір күн өтеді, екінші күн өтеді, үш күн өтеді, төрт күн өтеді, бес күн өтеді, алты күн өтеді. Бір уақытта папамыз телефон шалады анамызға. София, мен келе жатырмын деп.
Қайдан келе жатырсың? Жамбылдан келе жатырмын. Не іп жүрсің? Нұрғиса ақаны шарып салды. Сосын ол кісі папамызды шарып салады екен. Оның досы Байтен Омаров, қазақтың халық әртісі, өзі режиссер. Олар көп жылдай дос болды. Бірге Ташкентте оққан еді. Бір естілігі, қалада келе жатырмыз. Бір уақытта дейді, енді қайырым сұрап тұрған, аккордеон ойнап тұрған бір мүгедекті көрдік дейді. Алдында жатқан малақайы бос екен. Одан кейін Қасымхан барыпты, аккордеонын сұрап, сол аккордеонмен аккордеонға қосылып, ән шырқады көшеде. Оның орыс әні, өзбек әні, татар әні, қазақ әні, соның бәрлігін айтқанда енді ана малақай деген тола бастады ақшаға. Сол толғасын енді ана малақай мен аккордеонды қасыген сол мүгедекке қайтып бердікті. Сонымен дейді екеуміз өзіміздің ісімізге мәз болып осы жатаққа қарай жүре бердік дейді. 8 мартта Жетісайдан командировка алып үйіне келеді. Мен онда бірінші курста Алматыда оқып жатырмын. 8 мартта сыйлықтар алып келіп, сөйтіп тойлайды. Жап-жақсы жүрді дейді мамамыз, анамыз айтады. Бірақ жан-жағына бүйтіп, қарап отырады дейді. 3 күннен кейін 10 мартта жүрегім деп жедел көмекті шақыртады. Олар деген дұрыс таппаған ғой, жүрегі қысылғанда бірден емханаға алып кету керек еді. Бірақ ол ничего, ертең келесіз поликлиникаға кардиограмма, соның бәрін сол жерден түсіреміз деп сөйтіп айтыпты. Анамыз жұмыста, Райхан әпкем жетектеп апарады. Екінші тазға көтеріліп, жата бергенде врачтардан соңғы сұрағы жатып кітапты оқуға бола ма деп. Бұл 1969 жыл еді. Қазақ өнерінің жарық жұлдызы Қасымхан Шаниннің рухы өнер көгіне самғаған күн еді. Бұл өмірге ғашығы демеді, Қасымхан дейді оны. Қыздарға сейір ғой. Бұның ата-бабаларын бәрі сейіріп өткен. Мысалы, Аханның, Мәдидің жаңағысы, ненің барлығы дейді оны. 60-70-ке дейін қыздарға ғашық болып өтті ғой. Жүрек қартаймайды. Сол сияқты Қасымхан дейді оны, марқұм сейір еді. Өте әдемі кісі еді. Қап-қара қасы, киінген киімі. Әшін аристократтардың аристократы болатын. Әппақ шарф мойнында, пальтосы, басына шляпасын кигенде қандай өзіне сұмдық жарасатын. Папам келе жатса даладан, артист идет деп сөйтіп артынан жүгіретін. Қалың қазақ мақтаған өнерші сыннан өткен өнерші. Заманның қауымы өнерін таныған, қабылдаған өнерші деген екен бір кездері заңғар жазушы Мұхтар Әуезов. Ұлы драматургтың бұл ойы Қасымхан Шаниннің де даралығын айқындағандай. Өз заманның сынынан сүрінбей өткен өнер иесі ғана нағыз артист атануы заңдылық. Ал ондай жанның өмірі көрерменді арбайтын ғажайып хикаялар мен аңыз әңгімелерге толы болары анық. Бұл тағдырлы актер, шежірелі тұлғаға ғана тән құбылыс. Жұмат Шаниннің аты осы театрға беріледі деген күні, осы жерде мені бірінші экскаватордың қазған күні, сол жүге сол шөлмекті сөйтіп тастап жіберіпті. Үшеуі барып, жаңағы белгілі ақын, белгілі композитор, біздің менің әкем. Сол жаңадан салынып жатқан жер. Әлі фундаментін жаңа-жаңа салып жатқан жер. Кез айналасының барлығын тақтаймен қоршап қойған биік-биік. Көрінбейтін. Ішінің бәрін қазып тастаған фундаменттің кейін бәрі тегістейді қойды. Сол жерде Шәмші келеді бір күні.
түнді қай жағынан қалай түскенін білмейміз айтауыр. Бір жерінен орын тапқан болу керек. Төлеген Айбергенов қазақтың атақты ақына, соның кейін Қасым хан Шәни. Үшеуі жаңағы қатлабанда отырады жаңа, құйып тастаған жаңа елдердің арасында фундаменттер. Сол екі бөтелкі ара қалады, біреуін ашып, үшеуі ішеді. Сөйтетті болашақ театр туралы ән шығарады. Әуелі өлеңін Төлеген Айбергенов жазады, текстісін, мәтінін. Сөйтетті оған кім музыка шығарады, Шәмші Қалдаяқов. Керемет театр туралы музыка шығарып, нотысын жазады. Сөйтетті жаңа ішкен бөтелкенің ішінде Қасым хан оны орап, шиыршықтап, бөтелкенің ішіне салып, сұрғыштап өтін, бекіп тастайды. Ал екінші бөтелкені ашпайды, сөйтіп екеуін жаңа фундаменттің арасына құйғызып жібереді. Білдірмей. Сөйтіп біздің фундаментіміздің астында шілмеген бір бөтелкі жатыр, шілген бөтелкенің ішінде нотасы менен өлеңі театр туралы. Оны ешкім білмейді. Қалдаяқовтың қазір әлі табылмай жатқан әндері көп қой. Оны режиссер жаңа бәрін сөйтіп ойластырып, бәрін істеп жүрген. Режиссерскі жұмысы Қасым ханның. Сөйтіп қалды. Енді ол фундаменттің ішінен қалай тауып алады оны, қай заманда кімдер ашып оқиды оны, бір Құдай біледі. Осындай жарды табудың ай, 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 алсаң ал, алмасаң қой мен де өлер деп едім. Шіркін-ай, шіркін-ай, үкілі бән шәттірін-ай. Тәуі пәләй, тәуі пәләй, осылай медің ау қыз балай.